Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы Хикмет телерадио студиясы ұсынады. Аузубиллахи минашшайтанир-ражим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассалату вассаламу аля сайидина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Рабби шрах ли садри ва яссир ли амри вахлул уqdata мин лисани яфқаху қаули. Ассаламу алейкум, құрметті тыңдарман қауым. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы жастық шақтың қадірі. Жалпы жастық шақ адам баласының ең бір тартымды, ең белсенді кезеңі. Өмір мен жігердің шыңы, қайратқа толы жалындаған кезең. Осы турасында ақындардың ішіндегі абызы Мұқағали атамыз былай деген екен: ойланайыншы, не берді жастық маған, үйрет деп асау берді бастық маған. Жастық маған от берді, жалындат деп, жастық маған оқ берді, жауыңдат деп. Жастық менің жаныма жыр байлады, жастық мені жал тартпай шыңға айдады. Жастық мені шыңдады, шынықтырды, жастық шіркін өмірді шынықтырды дейді. Шынымен жастық шақ адам өміріндегі ең бір керемет кезең. Тепсе темір үзер, күш қуаты тасып тұрған таңғажайып бір шақ. Алайда жастық шақ мәңгілік емес, оны да білеміз. Ол бірнеше күн ғана гүлдейтін бір әсем гүл секілді. Сондықтан осы шуақты көктемді босқа өткізіп, кәрілікке жол ашу өкінішті болмақ. Жастық шақ қайтып келмейтін бір көктем, ағысы өзгермейтін бір өзен. Сондай-ақ аспанда тек бір рет қана жарық етіп көрінетін жұлдыз. Сол себепті, құрметті бауырым, көктемдегі жас топыраққа егін егіп үлгеріп қалмасаңыз, күзде мол өнім алу мүмкін емес ақ. Жастық шақтың ең бір айқын ерекшеліктерінің бірі рухани жетілу мен кемелдікті қабылдауға бір дайын тұру. Біз не үшін бұл тақырыпты бүгінгі өзекті тақырып ретінде таңдадық? Ең бірінші, жастық шақ ол адамның нәтиже беретін кезеңі. Жастар өйткені ертеңгі әке, ертеңгі ана. Жастардың дұрыс болуы, жастардың дұрыс жолда жүруі, ол үмметтің, ол бүтін бір мемлекеттің бір саулығы. Жастық шақ өйткені құбылмалы бір шақ, әлі бір ұстанымға келмеген шақ. Алла Тағала өзінің қасиетті Құран кәрімде жастық шақты екі әлсіздіктің арасындағы кезең деп суреттейді. Екі әлсіздік дегеніміз балалық шақ пен адамның кәрілік кезеңі. Алла Тағала Құран кәрімде былай дейді: Аллахуллази халақакум мин даъфин сумма жа'ала мин ба'ди даъфин қувватан сумма жа'ала мин ба'ди қувватин даъфан ва шайба дейді. Алла сендерді әу баста тым әлсіз етіп жаратты дейді. Яғни адамның туылған кезеңі. Кейін ол әлсіздіктен соң буындарыңды бекітіп күш қуат берді дейді. Содан кейін күш қуатыңды кемітіп қайтадан әлсіз һәм қарт қылды дейді. Бұл Рум сүресі 54-ші аят. Сол себепті жастық шақ, жастық кезең адамның ең бір нәтиже беретін, адамның ең бір қуатын жұмсап қалатын, адамның тұлпарын бәйгеге қосатын кезеңі осы бір жастық шақ. Және бұл жастық шақ турасында адам ең бірінші кезекте сұралатын кезеңі де осы жастық шақ. Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассаламның мындай бір хадисі бар: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن 4 خصال. Адам баласы 4 нәрседен сұралмайынша орнынан тапжылмайды дейді қиямет күні. Соның бірі وعن شبابه فيما أبلاه дейді. Жастық шағын қайда жұмсағанына дейді. Тағы бір хадисте мындай бір хадис бар. Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассаламның сахих хадистерінің бірі: Игтаним хамсан қабла хамсин шабабака қабла харамик дейді. 5 нәрсе келмей тұрып 5 нәрсеге мән бер дейді. Соның бірі қартаймай тұрып жастық шағыңа мән бер дейді. Алла Тағала осы хадисте жалпы өмір жайында сонымен қатар соның ішінде арнайы жастық шаққа тоқталған. Құран аяттары мен пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассаламның хадистерін
зерделеп жете түсінген ұлы бабамыз Шәкәрім Құдайбердіұлының мындай бір өлең шумақтары бар екен. Осы жоғарыдағы аятқа, хадиске дөп келеді. Үш-ақ түрлі өмір бар, бәрі де мас. Бір рәуішті болады, шал мен жас. Ең керекті дегенің ортанш өмір, түгел қолың жетпейді, бір жан талас. Қап өткізбе сол кездің бір сағатын, өкініші қалмайды кет сағатың. Күні түні дей көрме ғылым ізде, қалсын десең артыңда адам атың. Өмірдің басы бала, ортасы адам, қартайып шал болған соң кетті-ау шамаң. Мақтап жүрген өмірің осы болса, үш-ақ ауыз өлеңмен болды тамам дейді. Енді осы Алланың кәлемі Құран кәрімде жастардың тұлғалық сипатын, жастардың образын қалай сипаттаған, соның мысалдарына көшетін болсақ, ең әуелі пайғамбарлардың атасы Ибрахим есімізге келеді. Ибрахим сол 10-15 жасында, сол кезде айналасында барлық адамдар пұтқа табынып жатқан кезде, ол бір өзгеше бір күй кешеді. Барлығынан пұттарға табынып жатқанына қарсы шығып, сол жас болса да адамдарға ой салады. Әкесіне мындай бір айтқан сөзі бар ғой. Әкетайым дейді, қарашы мынау пұттар дейді. Не естімейді, не көрмейді, не ешқандай пайдасы да жоқ дейді, зиян да жоқ. Қалайша бұған табынасың деп. Сол кезде жалпы айналасында адамдар пұтқа табынып жатқан кезде осындай бір ой салған. Құран кәрімде бұл қисса жайында кеңінен шарықтап, кеңінен талқылап түсіндіреді. Ең соңында пұттарды сындырып, бұт-шытын шығарған кезде, бұны кім жасады деген кезде, Құран кәрімде ол жайында былай деп келеді. Қалу сами'ана фата язкуруху юқалу лаху Ибрахим дейді. Баз біреулер Ибрахим деген жас жігіттің оларға, яғни пұттарға тіл тигізіп жатқанын көрген едік дейді. Яғни жас болса да сол кездегі адамдардың санасын бір Аллаға табынуға шақырған. Одан кейінгі мынау Құран аяттарында Исмаил жайында бізге бір әңгіме келеді. Өздеріңіз білесіздер, Ибрахим пайғамбар өте қартайған кезінде бала сүйеді. Қартайған кезде бала сүюді ол да бір үлкен бір ғанибет. Алланың бір үлкен нығметін көрген Ибрахим пайғамбар баласына деген ерекше ілтипаты, ерекше ықыласы, ерекше мейірімі әрдайым баласына төгіп тұратын. Алла тағала ұлы пайғамбарын Ибрахим пайғамбарды бір ұлы сынақпен сынамақшы болды. Түсінде Ибрахим пайғамбар баласын құрбандыққа шалып жатқанын көрді. Әлбетте, баршамызға мәлім, егер пайғамбарлар түсінде бір затты көретін болса, ол міндетті түрде жасалу керек. Ол Алланың әмірі болып есептеледі. Бұл жайында Құранда былай деп айтылады, қараңыздар. Қала я бунайя инни ара фил манами анни азбахук фанзур маза тара қала я абати ифхал ма ту'мар сатажидуни иншааллаху минас сабирин дейді. Сол кезде Ибрахим пайғамбар баласын құрбандыққа шалуға ертіп, баласы ол жайында білмейді. Баласына айтады: балам дейді, соңғы бірнеше түн қатарынан түс көрудемін. Түсімде өзіңді құрбандыққа шалып жатыр екенмін. Бұған не дейсің дейді. Енді қараңыздар, сол кездегі жас бала қалай жауап берді. Сонда бала жігіт еш қандай абыржымастан, еш уайымдамастан былай деген екен: уа кетайым, сен өзіңе бұйырылған нәрсені істе дейді. Алла қаласа, мені өте сабырлы жандардың қатарынан табасын дейді. Қараңыздар, бұл әмірдің тікелей Алладан екен, Алланың пәрмені екен білген жас болса да Исмаил, мені Алла не нәрсе әмір етсе, сол нәрсені істе дейді. Мені иншалла сабырлардан табасын деп, сондай бір батырлық танытқан. Енді бұл қиссалар жалғаса келе жас Юсуфтың да оқиғасын айтып өтсек, сол кезде Юсуф пайғамбар, өздеріңіз білесіздер, сол кездегі басшылардың сарайында тәрбиеленген құл ретінде болған, бірақ құл болса да өте сондай бір шарапатта өмір сүрген. Сол кезде сол сұлулығына, Юсуф пайғамбарына тәнті болған сол басшылардың бірінің әйелі Юсуф пайғамбарды зина жасауға шақырады. Сол кезде Юсуф пайғамбар бұл істен бас тартып, өзінің өміріне, өзінің жанына қауіп төнсе де, бұл істен бас тартып, ол істі істегенше өлген артық екенін айтады. Яғни мен үшін істегеннен қарағанда түрмеде болған артық деп, бәлен жыл түрмеде болып шығады.
қараңыз, өзінің арын сақтауға ұмтылған жас жігіттің ұстанымы қандай болды. Әлбетте бұндай қиссалар Құран аяттарында өте көп. Соның жалғаса келе мынау пайғамбарымыздың да саллаллаху алейхи вассаламның өмірбаянын қарайтын болсақ, пайғамбарымыз да жасынан өте сондай әділ, аманатқа берік, еш уақытта аманатқа қиянат жасамаған адамдардан болған. Жас та болса да еш уақытта бір ойын сауық жерлерінде, арақ шарап отырыстарында мүлдем отырмаған пайғамбарымыз. Жанын, арын, абыройын әрдайым сақтай білген. Мынау пайғамбар ислам дініне келген кезде де ең алғаш исламға кірген осы сахабалардың көпшілігі жас сахабалар еді. Зубайр болсын, атақты Хазірет Әли болсын, сол кезде бір 10 жастың шамасында болатынды. Сол кездегі балалардың, сол кездегі жас өспірімдердің ойлау жүйесі мүлдем басқаша еді. Қазіргі балалар, қазіргі жас өспірімдер болмашы бір телефон, болмашы бір дүниеге бола, кей кезде өзінің өмірін қиып жататын кейбір жастарымыз бар. Бұл әлбетте қарап отырсақ, қазіргі құндылықпен сол кездегі шынайы мұсылмандардың құндылығы мүлдем басқаша болу керек негізінде. Сол кезде қарасаңыздар, жас болса да Әлидің мына бір сөзі жастарға бір үлгі өнеге болады деген ойдамын. Сол кезде Әли пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалам намаз оққан көреді. Намаз оққан көргеннен кейін сұрайды, бұл не нәрсе деп сұрайды. Сол кезде пайғамбарымыз айтады, бұл ислам дініндегі міндетті амал дейді, намаз оқу. Мен Алланың елшісімін, Алланың пайғамбарымын дейді. Егер қаласаң, сен де намаз оқы дейді. Сол кезде Әли тұрып айтады, жақсы дейді, мен көкемнен, яғни Абу Талибтен сұрап көрейін дейді. Ол кісі рұқсат берсе оқиын дейді. Сол кезде пайғамбарымыз айтады, ол кезде енді әлі ислам дінін ашық түрде жариялау әлі пайғамбарымызға әмір етілмеген кезең болатын. Сол себептен пайғамбарымыз айтады, сен көкеңе әлі айтпай тұра тұр. Егер бұл жүрегіңе әлі оқығың келмесе, әзірге оқымай тұрсаң болады. Бірақ әзірге көкеңе айтпай қой дейді. Сол кезде Әли жаста болса да түнде ойланып мындай ойға келеді. Осы дейді, мені Алла жаратқан кезде менің көкемнен рұқсат сұрағым жоқ қой дейді. Мен не үшін намаз оқу үшін, Аллаға құлшылық қылу үшін әкемнен рұқсат сұрауым керек деп сол кезде келіп имамға келген екен. Қараңыз, сол баланың ойы сондай болған. Сол кездегі ең үлкен сахабалардың бірі Абу Бәкір, Османдардың өзі сол 30-35-тің маңайындағы сахабалар болған. Рафи мен Самура деген бір жас сахабалар жөнінде бір мындай бір қисса әңгіме бар, қараңыздар. Рафи пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Ухуд соғысына адамдарды таңдап жатады. Сол кезде енді біреуін кәрі, біреуі жас деген секілді таңдап жатқан кезде Рафиқтың бір әңгімесінде келеді. Өзін бір үлкен адам ретінде көрсету үшін пайғамбардың алдында аяғын сәл жоғары көтеріп, мен үлкенмін деген секілді көрсеткісі келеді. Соғысқа, жорыққа бірге алсын деп. Енді сол кездегі балалардың мақсатын қараңыз да. Сонда пайғамбарымыз жас бала екенін көреді де, пайғамбарымыз алмай қояды соғысқа. Сол кезде әкесі тұрып айтады, Алланың елшісі дейді, мынау балам дейді, садақпен өте жақсы атады дейді, садақ өте сондай мерген дейді. Баламды алсаңыз, балам сондай барғысы келіп, сізбен Ухуд соғысына бірге болғысы келеді, баламды да бірге алыңыз дейді, сізге қажет болады дейді. Сол кезде пайғамбарымыз шынымен көреді да, оның мерген екенін көріп, пайғамбарымыз әлгіні баланы жорып қалған екен. Сол кезде әлгіні көрген Рафиқтың қасында Самура деген екінші жас сахаба әлгіні көріп үйіне әкесіне жылап келеді. Әкесіне жылап келіп былай дейді, әкетайым дейді, мынау Рафиқты пайғамбарымыз жорып қалды Ухуд жорығына дейді, мені алған жоқ дейді. Мен дейді Рафиқты күресте жеңіп қоям ғой дейді, неге мені алған жоқ дейді. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға барып әкесі айтады, мынау балам дейді, Рафиқты алыпсыз, мен бірақ баламды алмапсыз, бірақ мынау менің балам Самура Рафиқты күрескен кезде жеңіп қояды, мені де баламды алыңыз дейді. Сол кезде тексеріп көрейін деп пайғамбарымыз Рафиқпен Самураны күрестіреді. Күрестірген кезде шынымен Самура Рафиқтан қарағанда күші көп болып Рафиқты жеңеді. Сонда екеуінде жорыққа алған екен дейді. Яғни бұл да бір жас сахабалардың сол кездегі талпынысы, сол кездегі ойы. Тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Ухуд соғысында өздеріңіз білесіздер, пайғамбарымыз сахабалармен кеңес құрған кезде үлкен сахабалардың көбі әскерді осы Мәдина қаласында күтіп алайық, осы қаладан шықпай соғысайық деп ұсыныс айтады. Сол кезде жас сахабалар жалындап тұрған намысқой жас сахабалар тұрып айтады, неге біз қорқамыз ба олардан? Алаңда барып соғыспаймыз ба дейді. Біз олардан не үшін қорқуымыз керек деп сондай пайғамбарымызға өздерінің ұстанымдарын айтады. Сол кезде пайғамбарымыз әлгі жас сахабаларды тыңдап жорыққа қаланың сыртына шыққан екен. Яғни бұл да қарап отырсаңыз пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалам жастардың сөзін тыңдауы, жастарға иек артуы. Жас сахабалардың ішіндегі Мусаб ибн Амир деген мындай бір сахаба болған. Бұл сахабаны пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Меккеден Мәдинаға жіберген. Мәдина халқын ислам дініне үйрету үшін. Сол кезде үлкен сахабалар болды.
Умар секілді, Осман секілді, Абу Бәкір секілді. Бірақ пайғамбарымыз осы жас сахабаны таңдаған. Өте сондай көркем, сондай әрдайым бір пайғамбарымыздың хадисінде келеді. Осы меккелік жастардың ішіндегі ең бір әдемісі осы Мұсхаб деген пайғамбарымыздың хадисі бар екен да. Сол пайғамбарымыз сол алғыр жас жігітті дінді тарату үшін жібереді. Бұл да сол жастарға деген пайғамбарымыздың сенім артуы. Имам Шафииді алатын болсақ, имам Шафии алғашында Мекке қаласында білім алады. Сол кезде 10 жастан асар аспас кезде имам Шафии сол Мекке қаласындағы барлық ілім иелерінен дәріс алып, барлығының алдынан өтіп ғалым атанған екен да сол кезде. Сонда оқымаған кітабы қалмаған екен сол Мекке ғалымдарының жазған кітаптарының ішінен. Ең соңында ғалымдардың ұстаздарының бірі оған айтады: сен бұл Мекке қаласында сен алатын ұстаз жоқ деді. Сол себептен неге Мәдина қаласына барып ілім ал, онда Малик деген ұлы бір ғалым бар, сол кісіден ілім ал деп сол Мәдина қаласына жібереді сол кезде. Сонда қараңыздар да, сол кездегі имам Шафии барған кезде Маликтің алдына келген кезде имам Маликтің Муата деген кітабын жатқа айтып берген екен. Ілімге деген, ғылымға деген сол кездегі талпынысы, құштарлығын қараңыз да. Мынау пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассаламның хадисі бар ғой: ла туфтаханна Константиния фала ни'мал амиру амируха ва ла ни'мал джайшу заликал джайш деген. Яғни мағынасы Константинополь міндетті түрде алынады дейді. Оның басшысы қандай керемет басшы, оның әскері қандай керемет әскер деген пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассаламның хадисі бар да, Ахмад хадистер жинағында. Енді қараңыздар, сол Константинопольді пайғамбарымыздың өсиетін, пайғамбарымыздың дұғасының нәсіп болған кім? Ол Мұхаммед екінші деген османдықтардың халифасы екен да, 7-ші халифасы. Сол кезде 22 жаста ғана болған жігіт. 22 жаста дегеніміз қазіргі 97-96 жылғы жас жігіттер да. Сол кезде әлемдегі ең үлкен мұсылман мемлекетін басқарып, сол әлемдегі мүлдем алынбас қамал болған сол кезде Константинопольді сол 22 жастағы жас жігіт алған екен. Бұл да қарап отырсақ, сол кездегі жастардың ерте жетілуі, ой өрісінің, адам қабілетінің ерте жетілуі біздерге әлбетте үлгі өнеге болады. Мынау атақты имам Бухари болсын, имам Муслим болсын, өзінің мынау кітаптарын, өзінің хадистер жинағын жазған кезде, жинақтаған кезде, жас кезінде әр елдерге, үлкен елдерге барып жинаған екен. Мынау жап-жас Бухаридің бір әңгімесін айта кеткен жөн көріп отырмын. Бухари сондай бір жас кезінде өте зерек болған. Бұның зеректігі сондай хадисті айтылған кезде жаттап алады екен бірден. Жаттаған кезде тек қана мәтін ғана емес, оның жеткізген тізбегіне дейін жаттап алған екен. Бұған енді сол кездегі кейбір адамдар күмәнмен қарап, бұл адамдардың алдында бір емтихан жасамақшы болады имам Бухариге. Сонда жап-жас имам Бухари Бағдат қаласына келеді. Бағдат қаласына келген кезде 100 хадисті алып, 100 хадистің мәтіні мен тізбегі бар ғой, тізбегі дегеніміз пайғамбарымыздан бастап Бухариге дейінгі жеткізген адамдардың аты жөні 100 хадисті айырбастаған екен да. Имам Бухариге осылайша бір емтихан жасамақшы болған. Сол кезде бір хадисті оқиды да, адамның сол кездегі зеректігі, Алланың берген сондай бір керемет қасиеті. Хадис оқыған кезде имам Бухари жоқ, мен бұл хадисті білмеймін деп айтқан екен. Әр хадис оқыған кезде, бірінші хадис, екінші хадис дегенде, сол кезде адамдар таңғалады. Біз бұл Бухариді бір керемет мықты ғалым деп жүрсек, жас ғалым деп жүрсек, бұл хадис білмейді екен ғой деп. Сол кезде 100 хадисті оқып болғаннан кейін имам Бухари не істейді? Әлгі оқыған бірінші хадистен бастап әлгінің тізбегін тауып береді. Мысалы айтқан кезде оқыған бірінші хадисіңіздің тізбегі 26 хадисте, екінші хадистің тізбегі 33 хадисте деп, яғни тізбекпен мәтінін айырбастап әдейі тексеріп көрмекші болған ғой. Сол кезде сол ауыстырылған тізбекті оны қайтадан орнына қойып берген екен. Сол кездегі сол зеректігі, имам Бухаридің Алланың берген сондай бір ерекше қабілеті біздерге әлбетте ілім үйренуші жігіттерге үлгі өнеге болады иншалла. Кезіндегі Ибн Хайсам болсын, Ибн Сина, Хорезми, олардың барлығы өздерінің әр саладағы ғылыми ізденістерін сол жас кезінде жастығын дұрыс өткізгендігінен, жастық шағын дұрыс қолдана отырып, осындай үлкен жетістікке жеткен. Тіпті мынау біздің қазақ топырағынан, қазақ жерінен шыққан кезіндегі билеріміздің өзі 15-14 жасында үкім берген. Мына бір Төле бидің бір оқиғасы бар ғой. Төле би, өздеріңіз білесіздер, жас кезінен адамдардың алдына шығып үкім берген бір билердің бірі. Төле би ол Тәуке ханның бір ұлы билерінің бірі, білесіздер өздеріңіз. Сол кезінде бір арғын мен үйсін руларының арасында бір өзеннің жағасына бір талас туады. Сол кезде екі жақ келісе алмай тартысып жатқан кезде 15 жастағы Төле би сол кезде. Сол кезде Төле би бірден сөзбен кіріп кетеді жаңа. Сөзге кірген кезде жаңа үкім айтпақшы болып сөйлей бастаған кезде төрдегі бір би бірден жас баланың сөзге араласып сөйлеп кеткенін ұнатпай
ата тұрып жаңағы ұл сөйлегеннен бездеуші еді. Бұл қандай бала деп жаңағыдай бір ұнатпайды. Сол кезде Төле би жұлып алғанда былай деп айтқан екен, қараңыздар. Сол кездегі 15 жастағы баланың сөзі, 15 жастағы баланың ойын қараңыздар қандай болған. О би аға, 13-те отау иесі де емес пе? Кінәлімін бе келіп қалсам 15-ке? Сөз сөйледім, бұйра көрмеңіз айыпқа. Бала көз болу ағайынға лайық па? Ойығы асқар тауымыз, әділ ме осы дауымыз? Жар астында тұрғанда жасырынып жауымыз дейді. Қараңыз, қандай мәселелерді көтеріп отыр да. 15 жастар баланың айтқан сөзі, ойлаған ой осындай болған. Сол кезде бүкіл 300-ге атақты Абылай ханның өзі 18 жасында шаштың басын алған. Кезіндегі бабаларымыздың бірі Сұлтан-Махмұд Торайғыровтың өзі 16 жасында ақын атанған. 27 жасында дүниеден озады. Сол 27 жасына дейін қаншама еңбек тастап кетті. Сол бір өлең шумақтарында мындай бір өлең шумағы бар. Сол кездегі жастардың ойлау жүйесін көрсетеді. Қараңыз, қараңғы қазақ көгіне өрмелеп шығып күн болам. Қараңғылықтың кегіне күн болмағанда кім болам дейді. Қараңыздар, қандай мақсат қойғанда сол кездегі жастар. Енді әлбетте бұндай мысалдар әлбетте өте көп. Дегенмен де қазіргі жастардың ең бір қауіп нәрсе қазір жастар үшін ол бос уақыт, құрметті бауырлар. Қазіргі жастарда бос уақыт деген нәрсе болмау керек. Бос уақыт деген ұғым болмау керек жастарда. Егер оның үстіне егер көкірегінде бір болашаққа деген бір үміті, болашаққа деген жоспары, бір талпынысы болмаса, бір жетемін деген бір мақсаты болмаса, әлгі жастың бойында, жүрегінде бір тақуалығы болмаса, миында алған ілімі, ғылымы болмаса, ол әлбетте кесапат үстіне кесапат. Оның үстіне егер әке шешесі оның тәндік кейбір қалауларын қамтамасыз ету үшін ақшалай дүниелей оған көмек беретін болса, ол кесапат үстіне кесапат, құрметті бауырлар. Қазіргі кезде көп байқаймыз, жастарға қалаған нәрсесін беріп жатырмыз. Телефон керек па, автокөлік керек па, соңғы үлгідегі мәнеке деген секілді. Яғни біз өкінішке орай осы бүкіл тәндік қажеттіліктерін беру арқылы біз бірақ адамның жастарға қажетті осы рухани азық бере алмай жатырмыз. Пайғамбарымыздың хадисінде келеді: "Ниъматан мағбун фихима катирун минан нас." Екі бір нығмет бар дейді. Адамдар осы екі нығметке қатты көп мән бермейді дейді. Сол қандай нығмет деген кезде ас-сихха уал фарағ дейді. Денсаулық және бос уақыт дейді. Яғни жастарымыздың бос уақыты болмау керек. Жастарға айтарымыз, әр адам өзіне сұрақ қою керек. Мен не үшін жаратылдым? Жаратылғандағы мақсатым не? Ойнап күліп, уақытты қызықты өткізу үшін бе? Күнәға бату үшін бе? Менің жалпы жүрегімді толтырып тұрған не нәрсе? Менің жүрегім не нәрсе толтырады? Не нәрсені мен жақсы көремін? Кімді жақсы көремін? Мен үшін үлгі өнеге кім деген секілді? Жалпы мені не нәрсе қуантады? Не нәрсені тыңдаймын? Кімдермен доспын? Осы секілді көптеген сұрақтар қою арқылы адам өзінің бір мақсатын айқындау керек. Өйткені бұл сұрақтарға жауап беру өте қиын. Қазіргі жастарды қарап отыратын болсақ, 70% жастар ғаламторда отырады. Бос әңгіме, ойын сауық, кештері, көп жастардың уақыты осымен өтіп жатыр. Өкінішке орай, нағыз бәйгеге атты тұлпарды қосатын кезеңде осындай бір Алланың бір харам еткен істермен айналысып жатырмыз. Енді жастарға не нәрсемен айналысу керек? Қандай тәрбие беру керек? Ең бірінші, құрметті бауырлар, жастардың бойында имандық тәрбие болу керек. Пайғамбарымыздың хадисі бар ғой: "Саб'атун язиллухумуллаху фи зиллихи яума ла зилла илля зиллах" дейді. Ақыретте қиямет күні Алланың сондай бір көлеңкесінде болатын 6 адамның бірі шаббун наша фи таатилла дейді. Алланың тааттылығында, Алланың жолында, Алланың құлшылығында өмір сүрген жас дейді. Қараңыз, адамның имандылығы болмайынша, оның жасап жатқан құлшылығы, оның жасап жатқан жақсы амалдары ешқандай пайда бермейді. Тіпті алып жатқан ілімі де пайда бермейді, егер адамның бойында имандылық болмаса. Сол алған ілімін қайда жұмсау керектігін білмейді ол жас. Сонымен қатар имандылық болмаса, адамның бойында ұлтжандылық та болмайды. Қазіргі кезде көп жастарымыздың, жас ұл қыздарымыздың бір қателесетін тұсы, нағыз жігіт пен нағыз қыздың образын білмейді көп жастарымыз. Мысалы, жас балалар, жас жігіттердің қандай жігіттің образы қандай болу керек десе, көп жастың ойынша жігіт деген ол нағыз жігіт дегеніміз ол нағыз еркек дегеніміз деп сипаттайды ғой олардың. Ол қыз қауымының жүрегін жаулап алды деп ойлайды. Яғни сіздің телефоныңызда, контактіңізде неғұрлым қыздардың саны көп болса, яғни соғұрлым сіздің еркектігіңіз, сіздің жігіттігіңіз сол деп ойлайды құрметті кейбір жастар. Енді бір жастар нағыз жігіттік дегенде қымбат киім кию, қымбат автокөлік міну,
қымбат телефон ұстау деген секілді сондай бір дүниелік ойлармен ойлайды кейбір жастарымыз. Енді бір жастар еркек деген кезде, еркек дегеніміз ол басқаға үстем қылу, өзін топтың көшбасшысы ретінде көрсету, басқаға озбырлық қылу деп ойлайды нағыз еркектік дегеніміз. Кейбір адамдар нағыз еркектікті аузында темекісі, қолында шишасы бар адам ретінде сипаттайды. Шынымен көп бауырларымыз, көп ұл қыздарымыз осы нағыз темекі, арақ бастаған кезде ең әуел оны үгіттеген кезде қалай үгіттейді? Сен жігіт емессің ба? Жігіт деген осы нәрсенің бәрін тату керек қой деген секілді. Осындай уәждерден көп жігіттеріміз шылым шегіп, арақ ішіп кеткен қаншама жігіттеріміз бар. Кейбір адамдар ойлайды, жігіт дегеніміз ол бір дөрекі сөйлеу, дөрекі қарым-қатынас жасау деп ойлайды адамдармен. Көп адамның ойынша бір ер жігіт адамның жетілуі, адамның өсуі, адамның жаңағы жігіттік шаққа жетуі деп, ол ата-анасын тыңдамау, ата-анасының бақылауынан шығу деп ойлайды. Оқуға деген немқұрайлық деп ойлайды кейбіреуі. Ұстаздармен салғыласу, ұстаздарға қарсы шығу деп ойлайды. Қарап отырсаңыз, бұның барлығы қате ұғымдар. Бұның керісі негізінде. Мұсылман адамның жастық шақтағы ең бірінші алу керек нәрсесі бұл нағыз жігіттіктің сипаты, құрметті бауырлар. Бұл пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассаламның айтып кеткен, пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалам көрсетіп кеткен жолы. Пайғамбарымыз қандай болды? Пайғамбарымыз ата-ана жайында не деп айтты? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның мінезі қандай болған? Жанұясымен қандай болған? Бала-шағамен кішіге қандай құрмет жасаған? Үлкенге құрмет, кішіге қалай ізет жасаған? Осының барлығын пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассаламның өмірбаянын оқып біле аламыз. Сонымен қатар мына жігіт пен қыздың бойында, жігітке әсіресе мындай ойды қалыптастыру керек. Жігітке жеті өнер аз деген түсінік болу керек. Әр адамның бойында жігітке жеті өнерде аз деген түсінік болмайынша, ол қазіргі мынау заман талабына сай ұл қыздарды өсіре алмаймыз, құрметті бауырлар. Бір қарапайым мысал, қалада тұрасыз, үйде жуынатын бөлмеде краныңыз дұрыс жұмыс істемей қалды. Қазіргі кезде не істейміз? Телефон аламыз да, істейтін сантехника шақырып, соған істетеміз. Бірақ сен шаман келе ме, сол нәрсені үйреніп алған абзал ғой. Мысалы, жігітке жеті өнер аз деген сол нәрсе қолынан келу керек. Жігіт әртүрлі өнердің иесі болу керек. Әртүрлі нәрсені біле білу керек. Тамақ пісіру болсын, қол өнері болсын, әр нәрсені игеріп әкететіндей болу керек. Сол секілді жастарға айтылар бір насихат, mesela жастарға абзал болған бір істердің бірі ерте үйлену. Пайғамбарымыздың хадисінде келеді ғой, ең жамандарың сендердің бойдақтарың дейді. Шынымен қазіргі кезде біздің қоғамда бойдағы жігіттер мен басы бос қыздар көбейіп кеткен. Жас бойдағы адамның күнәға бейім болуы көбірек үйленбеген адамның. Өйткені үйленгеннен кейін адам имандылық жолда болатын болса, адам сәл иманы болатын болса, өзінің жанұясын ойлайды. Сәл көзін төмендеу салып, оңды солды жүрістерді қысқартып, өзін бекем ұстауға тырысады. Көп кесапаттардың көбі осындай үйленбеген жігіттерден, жастардан болып жатады. Сонымен қатар жас бала жас кезінен бастап біз жастарымызды мынау шешендік өнерге, сөйлеу өнеріне үйретуіміз керек. Қазіргі кезде көп жастарымыз сөйлеу білмейді. Не қазақша, не орысша ала-құла сөйлегендерін байқаймыз. Тіпті жас түгілі кейбір мынау орта буынға жетіп қалған, 40-50-ге келіп қалған кейбір ағаларымыздың өзі дастархан басында Аллаға бір бата берер деген кезде екі сөздің басын қоса алмай көмілжіп тұрған көреміз. Оның қарап отырсаңыздар, ол әуел баста жас кезінде кітап оқымағанның бір себебі. Егер кітап оқыған болса, адам сіз неғұрлым кітапты көп оқыған сайын, ол сіздің мына ойлау жүйеңіз өзгереді. Адамдармен жаңағыдай қарым-қатынасыңыз өзгереді. Кітаптағы автордың мінез-құлқы мен жақсы мінездерін алуға тырысасыз. Кітап оқыған кезде бір айтылар бір насихат. Әр кітап оқыған кезде кітабыңыздың қолыңызда бір міндетті түрде бір қойын дәптер болуыңыз керек. Кітаптың ішіндегі бір жақсы ойлар болса, соны түртіп отыру үшін. Кітаптың бір пайда алудың жолы осы. Сол секілді мынау жақсы жолдас таңдай білу. Ол да жастарға тағылар міндет. Өйткені қасында адамың, жолдасың егер күнә амалдарға шақырушы болатын болса, күндердің бір күні ол сені сол күнә істетіп мақсатына жетеді. Сол үшін дос таңдаған кезде иманды, ибалы жандарды таңдай білуіміз керек. Алла Тағала Құран кәрімде дейді: «Я аyyuhallazina amanu taqulloha wa kunu ma'as-sadiqin» дейді. Ей мүминдер дейді, Алладан қорқыңдар және шыншылдармен бірге болыңдар дейді. Пайғамбарымыз мындай хадис бар да: «Ал-мар'у аля дини халилихи фалянзур ахадукум ман юхалилу». Адамның діндарлығы оның досына байланысты дейді. Сол себепті адам өзінің досына қарасын дейді. Сонымен қатар жастарға бір айтылар міндет, mesela жастарға тағылар міндет, адамның өзінің денсаулығына мән беру. Жас кезінен спортқа, дене тәрбиесіне, сыртқы келбетіне аса ерекше мән беру. Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассаламның хадисі бар ғой: дұрыс денеде жақсы ақыл шығады дейді.
фи жисми салим ақлу салим дейді. Яғни адамның ойлау жүйесі, адамның жаңағыдай жүріс-тұрыс, егер мынау қозғалуыңыз қиын болса, еріншектік басым болса, ондай еріншек адамнан жақсы нәтиже де шыға бермейді. Жақсы нәтиже қай кезде шығады? Егер денсаулығыңыз мықты болса, өзіңіз спортпен шұғылдансаңыз. Сөзімізді қорытындылай келе, құрметті бауырлар, жастық шақтың ең бір керемет тұсы, ең бір жастар ілімге көңіл бөлсе. Өйткені арабта мындай сөз бар ғой: ат-та'лим фис-сагир кан-нақши алал хажар дейді. Ат-та'лим фил-кабир кан-нақши алал ма дейді. Жас кезінде алған ілім дейді, тасқа қашалған таңба секілді дейді. Қартайған кезде алған ілім суға салынған бір таңба секілді дейді. Шынымен қарап отырсақ, мынау жас кезде алған ілімнің адам бойында қалуы. Көп адамдар қазір кезде не үшін 40-қа 50-ге келген, бірақ ешқандай бір жетістікке жетпеген? Өйткені жас кезінде ілім алмаған. Жас кезінде білім алу керек кезде әртүрлі ойын-сауықтарда болмайтын бір пайдасыз істермен айналысқан. Сіздің ең бір пайдалы ісіңіз болашаққа деген, былайша айтқан кезде, сіздің болашаққа деген бағдарыңыз, болашаққа деген бір жоспарыңыздың бір іске асуының бірден бір жолы жас кезіңізде ілім алуыңыз. Өйткені ілім алу бұл адамды пайғамбарлардың мирасқоры етеді. Пайғамбарымыздың хадисі бар ғой: иннал улама варасатул анбия дейді. Шын мәнінде ғұламалар, ғалым адамдар ол пайғамбарлардың мирасқорлары дейді. Сонымен қатар сіздің алған іліміңіз ол сізден кейін де оның сауабы жалғасады. Пайғамбарымыздың хадисі бар, егер адам баласы дүниеден озса, оның артынан 3 түрлі амал үзілмейді дейді. Соның бірі пайдалы ілім деп келген. Қазақта мындай бір сөз бар ғой: жасыңда байқарың болмаса, қартайған кезде айтарың болмайды дейді. Шын мәнінде адам жастық шақта егер алған іліміңіз болмаша, жастық шақта егер бір істеп қалмасаңыз, жастық шақта бір мақсатқа жетіп қалмасаңыз, қартайған кезде сіз не айтасыз? Тағы бір мақал бар ғой: жақсы адам көрген білгенін айтады дейді. Шынымен жақсы адам болатын болсаңыз, жас кезіңізде дұрыс, жастық шағыңызды дұрыс қолдансаңыз, көрген білгеніңізді айтасыз. Жаман адам ішкен жегенін айтады дейді. Өйткені ол айтатын нәрсесі жоқ та, одан басқа. Сонымен қатар, құрметті бауырлар, ілім алу, ілім жолында болу, ілімді болу ол Алланың сүйікті құлдары. Алла Тағала қасиетті Құран кәрімде дейді: шахидаллаху аннаху ла илаха илля хуа вал малаикату ва улул илми қаиман бил қист дейді. Алладан басқа тәңір жоқ, бұған ең алдымен Алланың өзі куә. Сондай-ақ барлық періштелер мен шынайы ғалымдар, турашылықта әділдік ұстанған адамдар куә дейді. Әлбетте, Алла Тағала хайыр қылатын болса, ол тек ілімді адамдарға қарайды. Ілім жайында айтылар әңгіме әлбетте өте көп, дегенмен де жастық шақтың ең негізгі мақсаты да осы ілім алу. Кезінде бір Абайдың бір сөзі бар ғой: жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім, ержеткен соң түспеді уысыма, қолымды мезгілінен кеш сермедім дейді. Солай қолымызды мезгілінен кеш сермеп, ақ ұрмаш үшін жас кезімізде ілім алайық, уақытымызды тиімді пайдаланайық. Ең негізгі адамның нәтиже беретін кезеңі осы жас кезеңі. Адам жетістікке жететін де осы жас кезеңі. Жас кезде дұрыс пайдалансақ, иншалла, ақыретте де, бұл өмірде де иншалла жетістікке жетеміз. Алла Тағала баршамызды жетістікке жеткен құлдардың қатарына етсін, иншалла.